Кербулак ауданы Сарбулак ауылында волейболдан ардагерлер арасында облыстык ашык турнир өттү. Оган элибиздин бир катар өңүрүнөн 8 команда катышты. Шара букаралык спорттун дамууна өзүндөк үлөс коскан Нурмат Конусбай, Кубаныш Кыстаубаевтарды эске алууга арналып отур. Нурмат Конусбай жана Кубаныш Кыстаубаевтар спорт эсе ишкенасын жерге койган азаматтар еди дейди көзүн көргөндөр. Әсіресе командалык оюн түрлөрүн эрекше жакшы көргөн. Жастарды жанына жыйнап, аудан биричиликтер менен облыстык турнирлерде өнөр көрсөттү. Жарыстар уюмдаштырып, халыкты спортка тартты. Бапкер болду. Саламатты өмүр салтын устанууга чакырган. Олардын осы бир эңбегин баалаган ауылдаштары аймактык ашык турнир өткүзүп эске алды. Кишилер спортка жанашыр болгон Кубаныш деген баурум осы Эскелде ауданында курама командасында ойнаган Кулмат деген баурум осы ауылга дегенде балдар ойнойтун футбол алаңын муз алаңын салып берип кезинде спортту сүйүп жакшы көргөндөн кийин үлкен эңбектери болгон. Уюмдаштырып аткан иш-чара осы ауылда өскөндөн кийин ауылдын балдары да спортка жакын балдар да бар. Сол кишилерди көрүп болочокта сондай спорт сүйөтүн азаматтар осы ауылдан чыксын дегендей сондай жоспар менен уюмдаштырып аткан жөнүбүз бар. Жетсу мен Алматы облысынан және Алматы қаласынан 8 команда келді. Олар екі топқа бөлініп, өзара мықтыларын анықтады. Барлығы жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Ойыншылардың айтуынша, басты мақсат жастарға үлгі өнеге көрсету. Біздің енді мақсатымыз ардагер ойыншыларды осындай спортқа бұрыннан баулып кеткен, бұрыннан ойнап келеатқан ардагер ойыншыларды көріп, бір-бірімізбен бір марқайып қаламыз. Сол және осындай турнирлер көп болса екен деп ойлаймыз. Ауыл-ауылда ауылдың жастары осы ардагер спортсмендерді көріп бізден үлгі алады. Жарысқа Талдықорған ардагерлер құрама командасы да арнайы шақыртумен келген. Құрамында халықаралық дәрежедегі спорт шебері Валерий Беленков та бар. Қазір Жетісу әйелдері волейбол клубын басқарады. Ол бұл ойын жасқа қарамайтын нағыз бұқаралық спорт түрі дейді. Біз командамызды жасақта барнайы келдік. Осының алдында Шымкент қаласы мен Түркістанда өткен жарысқа қатысып қайттық. Байқағаным елімізде ардагерлер волейболы жылдан жылға дамып келеді. Қарсылас командалар жоғары деңгейде өнер көрсетті. Ұйымдастырушылар волейбол бәсекесін таңдап алуы да тегін емес. Өйткені бұл ойын Сарбұлақ ауылында сонау кеңес дәуірінен бері жақсы дамыған. Мықты спортшылар да шығып облыс құрамасына алынған. Қазір де волейбол қалыс қалып көрген жоқ дейді сарапшылар. Медиваев Ерлан деген бұрын Жетісу командасында ойнаған, Идрисов Раим деген ойыншылар келіп отыр. Олар өте көп жылдар бойы Жетісу құрама командасында жоғарғы лигада ойнаған жігіттер болатын. Сол сияқты Алматы қаласының құрама командасында ойнаған, Алматы облысының құрама командасында ойнаған, жалпы мына Қазақстан көлемінде ардагер арасында үлкен чемпионат өтті. Соның барлығына қатынасып жүрген спортшылар келіп отыр. Бұл ойын тартыстар қызықты өтті. Әсіресе Сарыөзек ауылының құрамасы жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Топтық кездесуінде қарсыластарын түгел жеңіп, жартылай финалда Сарбұлақта ұтты. Шешуші сында алматылық ардагерлер мен шеберлік сынасты. Бұл додада да Сарыөзек ұжымы үздік шықты. Қорытынды есеп 2-1. Ереженің ішінде команданың құрамы жазылған 40-тан 1 адам, 45-тен 2 адам, 50-ден 2 адам, 60-тан 2 адам деп осы құрамды құрастырып, жігіттердің басын қосып, 2 ай дайындалдық. Сол дайындықтың арқасында бүгін үлкен нәтижеге жеттік. Әрине, әр ойыншының өзінің жаңағы ойнайтын стилі бар. Бұрын да бұлар жаңағы кәдімгі нақты спортпен шұғылданған, өздерінің күштерін, ойындарын жоғалтпаған. Оның дәлелі бүгінгі мына жеңісіміз. Жарыс соңында жүлдегерлер мен жеңімпаздар арнайы медаль, кубок және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар жекелеген шеберлігімен көзге түскен спортшыларға да сый-сияпаттар табысталды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі.